жаһаннан бірер ақпар түркия бірнеше күннен кейін сирияның солтүстігінде күрт жасақтарына қарсы жаңа әскери операция жасайды мұны президент Реджеп тайып ердоған мәлімдеді ал вашингтон бұл науқанды бір жақты деп атап оған жол берілмеу керек деп атап өтті дегенмен түрік республикасының басшысы айтқандай алдағы соғыста пентагонның жауынгерлері нысанаға алынбайды анкара үшін сирияның солтүстік шығысындағы үлкен аумақты бақылауға алған күрд содырлары түркияның өз ішінде тәуелсіздік үшін күрес жүргізген күрдістан жұмысшылар партиясының жалғасы әрі террористер ал вашингтон ол отрядтарды кезінде дайишпен күреске жұмылдырған еді